пітір садақа құдайларға шүкіршілік ету үшін берілетін және кедейлерді қуантатын садақа. Хадистердің бірінде ораза ұстаған адамды ұнамсыз сөздер мен жағымсыз іс-әрекеттерден тазарту әрі кедейлерді тамақтандыру үшін біздерге пітір садақаны парыз етті. Пітір садақа 2 келі бидай не мейізбен немесе 4 келі құрма не арпамен есептеледі. Дегенмен азық-түліктің орнына пітір садақаға оның ақшалай құны бергені абзал. Биылғы Рамазан айындағы бір адам үшін берілетін пітір садақаның мөлшері 2 келі ұнның нарықтық орташа бағасымен есептеліп 370 теңге етіп белгіленді. Дегенмен бай ауқатты адамдар пітір садақаны 2 келі мейізбен бағасы 4000 теңге немесе 4 келі құрмамен бағасы 9400 теңге бергені жақсырақ. Пітір садақа Рамазан айы кіргеннен бастап ораза айт намазына дейін беріледі. Уақытында бере алмаған жағдайда кейін берсе де болады, бірақ оның сауабы азаяды. Пітір садақаны Құран кәрімнің Тәубе сүресінің 60 аятында айтылған. Жағдайы жоқ жандарға, еш теңесі жоқ міскінге, зекет жинауға тағайындалған белгілі бір адамдарға, қарызға батқандарға, Алла жолында қызмет етіп жүрген азаматтарға, қаржылар бітіп, жолда қалған жолаушыларға берген абзал. Әке-шешесіне, ата-әжесіне, әйеліне, өзінің ұл қыздарына, олардың туған немерелеріне садақа беру дұрыс емес. Пітір садақаны алдымен бауырларына, туыстарына, ағайындарына, көршілеріне берген абзал. Одан артылып жатса, немесе беретін жері болмаса, мешітке апарып берсе де болады. Бұл үрдіс бізде бұрыннан қалыптасқан. Мешіт оны мұқтаж жандарға үлестіреді және дін жолында пайдаланады. Садақаны ең алдымен шын жүректен, таза ниетпен, жанашырлықпен, өз жанымыздағы адамдардың өміріне деген ортақ жауапкершілікпен, махаббатпен, еш мақтансыз, күпірлік ойламай, риясыз көңілмен көмек беру керек. Бердім екен демей, оны тез ұмытып, одан қайырым күтпеу керек. Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты биыл қоғамдық орындарда баруға рұқсат етілмейді. Сондықтан пітір садақаны интернет арқылы беруге болады. Оны Каспи приложениясы арқылы бере аласыз. Ұялы телефоныңыздан Каспи приложениесіне кіреміз. Және сол жағымыздағы жоғары жақтағы тетікшеге басамыз. Бұл жерде главное Каспи KZ деген жерге басамыз. Одан шыққан терезеден платежи деген жерге басамыз. Келесі шыққан терезеден сіздерде тізім тұрады. Тізімнің соңындағы новый платеж деген жерге басамыз. Осы ашылған терезеден тізімнің соңындағы другой деген жерге басамыз. Және ашылған терезеде благотворительность деген жерге басамыз. Осы шыққан терезеде пітір садақа деген жерге кіреміз. Және бірінші өзіңіздің қалаңызды таңдайсыз. Мысалы, Нұр-Сұлтан қаласы. Екінші жерде басып, пітір садақа деген жерді басамыз. Үшінші бағаңызды қоясыз. Және төртінші өзіңіздің кошелегіңізді таңдайсыз да продолжить деген жерді басып төлеуіңізге болады. Назарларыңызға рахмет. Канал ұнаса, подписка сөзін басып, лайк қоюды ұмытпаңыз.